Мен Жаныспаева Лаура Қырықбайқызы. 2001 жылы Шымкент қаласында мединститутты бітірдім. 2002 жылдан бастап отбасылық поликлиникада жұмыс жасадым. 2006 жылдан бастап жедел жәрдем станциясында жұмысымды бастадым. Содан бері ары қарай 2011 жылы Атырау қаласына келіп, жұмысымды жедел жәрдем станциясынан жалғастырудамын. Сонымен қатар менің мамандығым жедел жәрдем дәрігерінен бөлек кардиолог мамандығым бар. Қазіргі осы таңда жедел жәрдем станциясында кардиолог болып жұмыс жасаймын. Сонымен қатар инструктор реанимация бойынша сабақ үйретуді жалғастырудамын. Мен балалық кезімде осы медицина саласын таңдау себебіме менің өзімнің үлкен ағам себеп болды. Өте солардың жұмыстарына қызығып отырып, мен сол кісінің артынан еріп жүрдім. Жедел жәрдем станциясында мен тек қана кардиологиялық аурулардан бөлек, сонымен қатар өміріне өте қауіп төніп тұрған кез келген жастағы науқастарға да көмек көрсетеміз. Болашақтағы жоспарым осы жұмысты ары қарай тереңірек өзімді үйрету және өзімнің білімді өзімнің айналамда жүрген әріптестеріме үйрету. Инструктор деген ол реанимация бірнеше топқа бөлінеді ғой. Базалық реанимация, то есть жедел жәрдем жеткенге дейінгі алғашқы көмек, реанимация, кеңейтілген реанимация, оның ішінде ересектерге арналған, балаларға, жүкті әйелдерге, немесе нәрестелерге, сонымен қатар травмалық, политравма кезіндегі алғашқы сортировка дейміз. Сол сортировканы қалай тез арада ұтымды, тез жылдамдықпен үйретуді қолға алдық. Оны жалғыз инструкторды мен ғана емес, менің өзім осы жерде әріптестеріммен бірге, сол басқа саладағы жұмыстағы әріптестерімізге де қазіргі таңда үйретудеміз. Базалық реанимация, яғни жедел жәрдем келгенге дейінгі алғашқы көмек, ол кез келген адамның білу міндетті деп ойлаймын. Өйткені егерде сіз біз келгенге дейін, немесе реанимация бригадасы келіп түскенге дейін, особенно прием покой дейміз ғой, қабылдау бөлімінде, поликлиникада дұрыс көмек көрсете алсаңыз, науқастың есін тексере алсаңыз, степень аңғара алсаңыз, сіз бізге дейін ол науқасты қолайлы жерге, немесе өмірінен арашалап қаласыз. Осы қазіргі таңда бізде үлкен салада, үлкен адам көп шоғырланған жерлерде, особенно заводтарда, кейбір маман ендері, ол медицина қатысы жоқ маман ендері, например. Охранниктердің кейбіреулер қазіргі таңда водительдер күшті білетін, например, базалық реанимация, өйткені ол біздің жетістігіміз деп ойлаймын. Жалпы осы Атырау қаласындағы болып жатқан ситуация жағдайларда, біз көмек, кейбір мамандар бізді шақырады, біз оларға базалық реанимацияны үйреткен себебінен көп адамдар құтқарылып қалып жатыр. Ол біздің жетістігіміз деп ойлаймын. Өйткені көбінесе жалғыз біз емес, біздің де әріптестерімізді, осы фельдшерлерді де жіберіп отырып, үйретіп, соларға барынша өлім көрсеткіштерді азайту мақсатында осындай жетістіктерге ие болып отырмыз. Сонымен қатар диспетчерский шақыртуды қабылдау алушылар, например, телефон арқылы дұрыс доступный дейміз ғой, тілмен айтып түсіндіріп, қарапайым кісілерге. Сөйтіп, олар да телефон арқылы қаншама науқастардың өмірін арашалап қалып жатыр. Ол да біздің жетістігіміз.